Ахмол облысының Аршал ауданы Альгинк ауылында түйнеменің тұтануына байланысты бұл 17 тамызда енгізілген карантин алынды. Бұл туралы еліміздің ауыл шаруашылық министерлігінің сайтында жарияланды. Ауылдың барлық үйлері зарарсыздандырылғаннан кейін ауруды қоздырғыштар табылған жоқ. Мұны сараптаманың қорытындысы растады. Сондай-ақ малдардың ауруды жұқтыруы мен өліміне әкеп соққан жаңа жағдайлар тіркелген жоқ делінген хабарламада. Министерліктің мәліметінше қазіргі таңда эпизоотикалық жағдай тұрақты және өңір мал дәрігерлік қызметінің бақылауында тұр. Облыстың денсаулық сақтау басқармасының ақпаратына сай адамдар арасында жаңадан қауіпті дертті жұқтыру анықталмаған. Бұған дейін ауруханаға жатқызылған адамдар және олармен байланысты болғандар медициналық мекемеден шығарылды. Еске салсақ, 18 тамыз күні Ақмола облысының Аршалы ауданына қарасты Альгинк ауылында түйнемеге қатысты карантин жарияланды. 19 тамызда залалданған еттің 80% жойылған болатын. Ауыл шаруашылығы министрі Сапархан Омаров індет топырақтан шықты деген болжам айтқан еді.